Ерма, құрметті достар, мен осы бүгінгі видео арқылы, тікелей эфир арқылы қоғам белсенділерінен қазақ тілінің, қазақ ұлтының жанашырларынан көмек сұрағалы отырмын. Атжөнім Бақыт Саяқова. Менің Астанада тұрамын, екі қызым бар, үлкені 4.5-да, кішісі 3-те. Мендегі мәселе ол екі қызым. Орысша сөйлейді. Қазақша сөйлеуге құлқылары жоқ. Себебі олар көбінесе мультфильмді орысша көреді. Балабақшаға барады, балабақша қазақша, бірақ бәрібір балабақшадағы балалар да өзара қазақша сөйлемейді, орысша сөйлеседі. Енді бұл мәселені шешудің жолы қазақша мультфильмдер көрсететін канал. Мектеп жасына жетпеген бүлдіршіндерге арналған мультфильмдер көрсетілсе, нұр үстіне нұр болар еді. Мысалы, орыс тілінде ондай мультфильмдер көрсететін 4 канал бар кем дегенде. Тулум HD, Мульт, Ник Джуниор, TG дейді. Олардың барлығы мектеп жасына жетпеген бүлдіршіндерге арналған. Ал мектеп жасындағы балаларға арналған тағы да басқа каналдар бар. Біздегі балапан арнасын мектеп жасына жетпеген бүлдіршіндер көрмейді, өйткені ол жердегі бағдарламалардың бәрі мектеп жасындағы балаларға арналған. Осы орайда, енді әрине ұят жағдай өз үйімде отырып, өз балама қазақша сөйлете алмадым дегенді айту, бірақ та енді ауруын жасырған өледі дейді. Осы орайда сіздерден сұрайтын көмегім жоғары дәрежеде осы мәселені көтеріп, сондай бір ең құрғанда бір канал біздің бүлдіршіндерге арналған ашса екен деймін. Өйткені қазір тек қана менің отбасыма тән мәселе емес бұл. Мен ортамда қанша көріп жүрмін, ауылға шықсам да қазақша сөйлейтін балалар үлуде біреу ғана. Ал орысша мультфильм көріп өскен бала тілі орысша шығады да қазақшаға селқос қарайтын болады. Осы мәселені шешуге көмектеріңіз тисе, мен өз тарапымнан да қолымнан келген көмегімді аямай, кездесу керек болса, үлкен кісілермен көздесіп, хат жазу керек болса жазып, атсалысуға дайынмын. Былтырлары ол хатты жазғанмын да, бірақ ешқандай нәтиже шыққан жоқ, сондықтан осындай тікелей эфир арқылы, видео арқылы сіздерге көмек несін жолдағым келіп отыр. Ұсыныс жолдағым келіп отыр. Еліміз аман, баршамыз, жеріміз тыныш болсын, балаларымыз қазақша сөйлесін. Көмектесіп жатсаңыздар, көп рахмет айтам. Жақында келесі жыл болсын, әйтеуір сондай канал ашылады деп үміттенемін. Баршаңызға рахмет.